Қазақстандық экс-банкир Мұхтар Әблязовтың әйелі Алма Шалабаева үй қамауынан шықты. Енді ол шет мемлекетке емін-еркін бара алады. Бұл жөнінде Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Жанболат Үсенов мәлімдеді. Ведомство өкілінің айтуынша, Қазақстанның құқық қорғау органдары Алма Шалабаева мен оның қызына жаңа төлқұжат алуға көмектескен. Осылайша олар шетелдік виза алу мүмкіндігіне де ие болып отыр. Естеріңізге салайық, Алма Шалабаева күйеуінің туыстарына заңсыз құжат жасау ісіне араласқан. Ол бүгінгі күнге дейін үй қамауында болып келді. Биылғы жылдың шілде айынан бастап Алматы қаласындағы ата-анасының үйінде тұрып жатқан болатын. Қазақстан Республикасының құқық қорғау органдары Алма Шалабаеваға қатысты алдын кесу шарасын Алматы қаласынан тыс шықпау туралы тілхаттан қаржылық кепілдікке өзгерту туралы шешім қабылдады. Бұл шешім Алма Шалабаеваның жеке өтініші, сондай-ақ итальяндық үкімет үндеулерінің негізінде қабылданды. Италия Қазақстанның маңызды серіктесі болып табылады. Осы орайда біз аталған мәселеге қатысты сол елдің сыртқы істер министрлігімен бірлесе отырып, конструктивті жұмыс атқардық.